Армысыздар, құрметті көрермен, басқа ақпараттық арнада жаңалықтар студияда Динара Құлар. Қарағанды облысындағы Арселор Метал Теміртау компаниясы еңбек қауіпсіздігіне лайықты көңіл бөлмей отыр. Комбинаттағы қондырғылар әбден ескірген, ал жаңғыртуға бөлінетін қаржы мардымсыз. Кенді өңірге жұмыс сапарымен барған үкімет басшысы Алихан Смайлов компания басшыларының жауапсыздығын сынға алды. Сондай ақ премьер-министр жыр болған Қарағанды Балқаш автожолының құрылысымен танысып, жаңадан ашылған бірқатар өндіріс ошақтарында да болды. Аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы тарқатып айтады. ArcelorMittal Теміртау компаниясына қарасты кәсіпорындарда өкінішке қарай өндірістік апат азаймай тұр. Жыл сайын бірнеше жұмысшы мерт болады. Себебі еңбек қауіпсіздігіне қаржы аз бөлінеді. Мысалы, жыл басында өндірісті жаңғыртуға 190 миллиард теңге бөлу жоспарланған болса, кейін бұл сома бірден 140 миллиардқа кеміген. Үкімет басшысы бұған жол беруге болмайтынын қадап айтты. Ситуация особо остро стоит. ArcelorMittal Теміртау компаниясында еңбек қауіпсіздігі жағдайы өте өткір тұр. Әр жыл сайын өндірісте 10-12 адам мерт болады. Барлық құрал жабдықтар әбден тозған. Басқа металлургиялық кәсіпорындармен салыстырғанда мұнда өндірісті жаңғыртуға бөлінетін инвестиция көлемі 2-3 есеге аз. Соны ретке келтіру керек. Қауіпсіздікке жұмсалатын қаржыны жыл сайын ұлғайтып отыру қажет. Жыр болған Қарағанды Балқаш автобанының құрылысы да премьер-министрдің сынына ілікті. 363 шақырымдық жол келесі жылы толық тапсырылуы тиіс, ал биыл екі жолағы ел игілігіне берілмек. Айта кету керек, бұл учаскеде соңғы 6 ай бойы жұмыс тоқтап тұрған, міндетін дұрыс атқармаған мердігер шеттетіліп, қазір оның орнына басқа компания келді. Бағасының көтерілуіне байланысты біз әрине осы несиенің қолданбаған бөлігін соған қолдануымыз керек, корректировка шеңберінде. Және жұмыстарды толығымен аяқтау керек. Бұл жол, мен ойлаймын, жалпы өңірге де өте керек. Мынау Балқаштағы туризмге де керек. Қарағанды облысының, Ұлытау облысының әлеуетін көтеруге. Бірақ жалпы Қазақстан үшін өте маңызды жол. Бұл күні Алихан Смайылов жаңа жобалармен де танысты. Қарағанды облысында келер жылы тұрмыстық техника жасайтын кәсіпорын іске қосылмақ. Мұнда келешекте шаң сорғыш, кір жуатын машина, тоңазытқыш, электроплита, кондиционер, тіпті су жылытқыш та шығарылады. Өндірістік қуаты жылына 1 миллион 100 мың дана. Электрический водогреватель будет реализован 2 этапа. Второй этап баки будет изготавливаться в Узбекистане. Здесь будет изготавливаться полностью наружная печайка, все пластмассовые изделия, заливка пенополиуретана. Саран қаласындағы автобус зауыты да жуырда өндірістік қуатына шықты. Жылына 1200 қоғамдық көлік жасайды. Ал өнеркәсіптегі отандық өнімнің үлесі 33%-ке жеткен. А вот он, вот. Полностью по процессу, да? Это все сварка, показать надо? Есть, есть роль. Да. Вот, иначе большинство населения не верит в наше автомобилестроение. Да. Не верит. Да. Алдағы желтоқсан айында мұндағы шина зауыты да алғашқы өнімін сатылымға шығарады. Жылына шамамен 3,5 миллион дана өндіру жоспарда. Ең бастысы жергілікті 1116 адам жұмыспен қамтылды. Сапарының соңында үкімет басшысы Саранда ұзақ жылдар бос тұрған ықшам ауданды қайта жаңғырту жұмыстарында көріп шықты. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақымбаев, Зарина Зұлпықар, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Сарандағы шина зауыты Қазақстан мен Еуразиялық экономикалық одақ елдерін көлік бөлшектермен қамтамасыз ете алады. Кәсіпорын жыл соңында іске қосылады деп жоспарланған. Бүгін үкімет басшысы Алихан Смайлов зауыт құрылысына барды. Сондай-ақ премьер-министр Саран индустриялық аймағының инфрақұрылымын дамыту жоспарымен көрді. Әлеуеті жоғары жаңа жоба жергілікті халық үшін маңызды, әрі олар моноқалаларда өмір сүру сапасын өзгертеді, деді Алихан Смайлов. Балаларға арналған тегін шығармашылық және спорттық үйірмелерге мемлекеттен бөлінетін қаражат жіті қадағаланады. Бұл туралы бүгін алматылық зиялы қауыммен кездесу барысында үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжанов айтты. Вице-премьер бірнеше нысанды аралап, Алматыда эпидахуалды жақсарту бойынша тиісті шараларды қолға алуды тапсырды. Премьер-министрдің орынбасары іссапарын қаладағы эпидахуалмен танысудан бастады. COVID-19 алғаш тіркелгеннен бері Алматыда 239 мыңнан астам адам коронавирус инфекциясын жұқтырған. Көктемде саябырсыған еді. Алайда маусым айының ортасынан бастап қайта жиілей бастағаны байқалады. Қазір 87 науқас ауруханада емделіп жатыр. Оның ішінде 2 адам жансақтау бөлімінде. Ералы Тоғжанов аурудың алдын алу шараларын күшейтуді тапсырды. Ауырған азаматтардың 90% мына жеңіл түрде өтіп жатыр. Сондықтан оның бәрін біз ескеріп отырмыз. Бірақ дегенмен де қазақша айтқанда сақтықта қорлық жоқ дейді. Сондықтан азаматтар сақтану керек. Ауырғандардың 85% бүгін сол
вакцинациядан уақыты өтіп кеткен азаматтар, не вакцина алмаған азаматтар 85%. Сондықтан осы вакцинаны қазір вакцинацияны қайтадан қазір қабылдау керек. Өткен жылы елімізде балаларды спорт пен шығармашылыққа баулайтын тегін үйірмелер ашылған белгілі. Бірақ ата-аналар мен балалардың бұл қуанышы ұзаққа созылмады. Кейбір өңірде қаражат тоқтап, салмақ ата-ананың қалтасына түсті. Ал бірқатар қызмет көрсетуші ұйым үйірмеге қатысады деп жалған тізім жасап, үкіметтің ақшасын жымқырған. Қазір комиссия құрылып, істің ақ-қарасын анықтауда. Ал үйірмелердің тарифін енді үкімет қадағалайды. Біріншіден олардың бәрін тексеріп отырмыз. O adam tarif dönemindeki ne gibi neydi? Tarifte beri ne işit diyor gürük. Çünkü bu inşa kaz direktörün beri şahı vardır. 20 payızıga değil, o yerde direktör sakes kelmeydi. Sakes kelmeydi. 20 payızıga değil, ballar dalada kalıp koygan. Kağaz yüzünde onlar öttü de yazılgan. Kayda oldu onların beri. Akşanın aynalasında balların meselesini mutlu etti koyu. Sonun beri kazı органдары тексеріп жатыр. Үкімет басшысының орынбасары Шыңға өрлеу әлеуметтік клубын аралап, жұмысымен танысты. Сондай-ақ әлеуметтік қызмет көрсету үйінде болды. Бір терезе қағидатымен жұмыс істейтін нысанда тұрғындар 700-ге тарта қызмет түрін ала алады. Ерал Тоғжанов Алатау арнаулы әлеуметтік мекемесінің маңызына тоқталды. Мұнда қазір 154 адам ем алуда. Бірінші кезекте емдік қолдау көрсетеміз. Сал ауруына шалдыққан балалардың түрлі асқынуларын емдейміз. Сондай-ақ мында емдеу ғана емес, науқастарды әлеуметтік оңалтуға көңіл бөлеміз. Еңбек терапиясы, сауықтыру шаралары бар. Өнер мен мәдениет саласында тер төгіп жүрген зиялы қауымда өз ойларын жеткізді. Алатау дәстүрлі өнер театры ұлттық статус сұраса, Сазген саз ансамблінің жетекшісі өнер ұжымының табан тірер тұрағы жоқ екенін айтты. Ерал Тоғжанов мәселе шешімін табады деді. Ал табыстың көзі, идеологияның қаруы отандық киноиндустрияның мәселесі де ерекше маңызға ие. Біз 30 жылдың ішінде кинопрокатты жоғалтып алдық. Бүкіл кинотеатрлар жекеменшік компанияларға сатылып кетті. Голливудтан әкелген кезде ең тиімді уақытта қояды да, бүкіл ақшаны қаражат жинап алады. Қазақ киносы ыңғайсыз уақытта тұрады, сондықтан киноның прокат арқылы ақша жинауы ол кәдімгі үлкен бір мәселе, оны шешу керек отыр. Алматы жастар қаласы, мегаполисте 40-қа жуық оқу орны бар. Премьер-министрдің орынбасары қала жастарымен кездесіп пікірлерін тыңдады. Кездесу барысында жастардың өздері ұсынып отырған ғылым мен білімге баулитын жаңа инновациялық бағдарламаларды жүзеге асыру барысы талқыланды. Олардың қатарында тілдер саябағы, жылжымалы ауыл кітапханасы, цифрлық мамандық нұсқаушы, креативті экономика сияқты бірнеше жоба бар. Оның бірқатары қазірдің өзінде нәтижесін беріп жатыр. Ерал Тоғжанов мұндай игі бастамаларға мемлекет тарапынан қолдау болатындығын жеткізді. Гүлжан Көленқызы, Қарлығаш Қайпекова, Валентин Лабанов, Радик Жақыпов, Хабар 24, Алматы. Таразда 80 отбасы баспаналы болды. Көп пәтерлі тұрғын үйдің табалдырығын бірінші болып, ұзақ жылдан бері кезекте тұрған отбасылар аттады. Жұрт қоныс тойын тойлап, шашу шашылды. Мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы аясында салынған тұрғын үйлер 15-ші ықшам ауданнан берілді. Пәтер кілттері алғаш болып көп балалы аз қамтылған отбасыларға берілді. Қоныс тойын тойлағандардың қатарында Айгүл Темірғалиева да бар. Көп балалана кезегін 13 жыл күткен. Оған дейін 6 баласымен пәтер жалдап, амалдап келіпті. Бүгін бұл отбасыға 3 бөлмелі пәтер кілті табыс етілді. Мемлекеттік жұмыс жасайды. Өзім осы 6 баламен үйдемін. 6 балам бар, 5 қыз, 1 ұлым бар. Өте қуаныштымын. Қуанышымызда шек жоқ. Квартирадан квартира, 5-6 квартирада тұрмын осы уақытқа дейін. Өте керемет, жап-жаңа үй, 3 бөлмелі, 3-ші этаждан алдық. Өзім сияқты бүгін пәтерге қол жеткізіп жатқан отбасыларға құтты болсын қоныстары. Дәл осындай пәтерлер жетім, әлеуметтік қорғалатын топтағы және мемлекеттік қызметшілерге де бұйырды. Сонымен қатар Байзақтағы әскери бөлімде болған жарылыс пен қаңтар оқиғасы кезінде мерт болған азаматтардың отбасыларына да берілді. Ағымдағы жылы қала аумағында 42 тұрғын үйдің құрылысын жүргізіп, жыл қорытындысымен 2820 пәтерлі үйдің құрылысын аяқтап пайдалануға беру жоспарлануда. Бүгінде 420 пәтерлі 6 үйдің құрылыс жұмыстары аяқталып пайдалануға берілді. Жалпы соңғы 3 жылда қала аумағында 4800-ден астам пәтер берілген. Оның 3267-сі мемлекеттік бағдарламалар арқылы болса, 1544 пәтер кезекте тұрған тұлғаларға үлестірілген. Руслан Бақпекұлы, Бақытжан Бапаев, Тараз, Хабар 24.
Ертең Құрбан айттың бірінші күні Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы ұлық мейрамға орай бірнеше бағытта қайырымдылық шарасын өткізбек. Жалпы мерекеге дайындық қалай? Мал бағасы қаншадан болып тұр? Әріптесім Қорған Қонысбайұлы базарға барып қайтқан еді, бірге көрейік. Ертең мұқым мұсылман үшін қасиетті Құрбан айт басталады. 3 күн ішінде шамасы жеткен мұсылманға құрбан шалу міндет. Ал құрбан шалу асыл дінімізде ұлы ғибадат саналады. Ол сонау Ибраһим пайғамбар заманынан жалғасып келе жатқан амал. Қазір ұлық мейрамға дайындық қызу. Әсіресе базарда қарбалас. Жұрт малын әкеліп жатыр. Азан қазан. Ел бойынша мал сататын 50 шақты орын әзірленген. Басты қалада түлік 7 жерде сатылады. Осы арнайы құрбандық шалынатын орын бар. Сойылып өзі қасапшыларымыз бәрі дайын бүгінгі күнде. Санитарлық мәселесі өзіміз қамтамасыз етіп, қалалық әкімшіліктен арнайы балдәрігерлер осы жерде құжаттарын тексеріп, бәрін қамтамасыз етіп жүр. Мына жерде Ырыскелді қажы мешітінен бізге бас имамдар тағайындалған, сол кісілерден өкілеттері болады. Ол кісілер өздері сол уағызын жүргізіп, қалай дәстүр жүргізетінін бәрін анықтап айтады. Түйе мен ірі қараны 7 кісіге дейін бірігіп шалалып, ал қой мен ешкі тек бір адамның атынан болуы керек. Қой таңдауға келдім, ертең құрбан айтқа дайындық. Немерелерімді балдарымды шақырып сол бір мал шалып дегендей. Қайырлы күн, қай жақтан келдіңіздер? Қанша қой әкелдіңіз? Ерейменді ауданынан келіп отырмыз. 30 бас қой алып келдік. Баға қалай болып жатыр? Енді базардың нарқы қазір 50 мыңнан 80 мың аралығында болып жатыр. Биыл шамамен қаншаға қымбаттады? Биыл былтырға қарағанда бір 15 мыңға қымбаттаған, 20 мың 15 мыңға. Себебі? Себебі өзі былтырғы жылы, биылғы жылға қарағанда өзі қыстан шамал жем жағынан, шөп жағынан кішігірім қиыншылықтар болды. Өзі малдың да несі жем-шөбін қымбаттап жатыр барлығы қазір. Қазір елде қойдың ең арзаны 50 мың, бірақ бұл бағаға кішігірім тоқталасыз. Шопан ата түлігінің ең қымбаты Маңғыстау өңірінде ірілері 100 мыңнан асады. Сонда қойдың орташа бағасы 70 мыңға барып тоқтайды. Ірі қараның бағасы 350 мың теңгеден басталып 500 мыңға дейін кетеді. Түйенің арзаны 500 мың, қымбаты 700 мыңнан асады. Құрбандық малын базарға барып өзіңіз таңдап алсаңыз да болады. Ал баруға реті келмесе онлайн құрбандық деген бар. Ақшаңызды жіберіп қашықтан тапсырыс бере аласыз. Онлайн құрбандық елде осымен үшінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Жалпы шариғатымызда бар, өкілдік құрбандық деп айтады. Бір кісіге сіз құрбандығыңызды табыстайсыз. Ол кісі сіздің атыңыздан құрбандық шалады. Онлайн құрбандықтың қалай біз беретін деген сұраққа келетін болсақ, арнайы біз сайт аштық. 3w.qurban2022.kz деген сайт бар. Осы сайтқа кіру арқылы біздің тұрғындарымыз ол жерден төрт түлік мал бар. Сол төрт түлік малдың қайсысын құрбандыққа шалғысы келеді, олар соны таңдау жасайды, және сонымен тапсырыс береді. Сонымен жаңа қаражатын аударады, кейін оған ол жерде батырмалар бар. Есеп алғыңыз келе ме? Яғни сіз салған малдың есебін алғыңыз келе ме деген. Егер ол кісі есебін алғысы келсе, сол есеп алу батырмасын басады, оған арнайы қайта есебі келетін болады салынған малының. Егер есеп оған қажет болмаса, ол батырманы баспайды. Бірақ Алла қаласа, сол берген құрбандықтар толық шалынып, мұқтаждарға таралатын болады. Ислам мейірімділік пен ізгіліктің діні. Ұлық мейрамда зекет қоры мұқтаж отбасыларға көмек беріп, бірнеше бағытта қайырымдылық шарасын өткізгелі отыр. Ал мерекенің ажарын аша түсу үшін Қазақстан мұсылмандары діни басқармасына қарасты мешіттердің маңына киіз үй тігіліп, ұлттық спорт түрлерінен жарыс ұйымдастырылмақ. Хош, ертең таңда мешіттерде айт намазы оқылады, сосын барып жұрт құрбандық шала алады. Мейрам шілденің 11-іне дейін жалғасады. Қорған Қонысбайұлы, Рыстанбек Оспанов, Диас Қобыланбаев, Еламан Мұстафа, Хабар 24. Үш күнге созылатын ұлық мерекеде құрбандық шалынып, қайырымдылық істер атқарылатынын айттық. Хала жалпы әлем құрбан айтқа қалай дайындалып жатыр? Ол жақта мал бағасы қандай? Толығырақ тілші материалында. Бұл күндері күллі мұсылман қауым ұлық мерекенің дайындығына кірісіп кеткен.
Айттың алғашқы күні шаңараққа ағайын туыс жиналады. Халық базар аралап азық-түлік сатып алудың қамымен жүр. Бірақ бізге жақын жатқан Ауған жерінде де, алыстағы Африка мемлекеттерінде де қымбатшылық тұрғындарды қос бүйірден қысып тұр. Қарапайым адамның құрбандық шалуы қиындап кетті. Орта тап діни рәсімді орындай алмайды. Былтыр бір ешкіні 225 долларға сатып алып едім. Биыл оның бағасы 400 доллар тұрады. Өкінішке қарай мұны қалтам көтермейді. Сатушылардың сөзінше бағаның шарықтауына азық-түлік пен жанармайдың қымбаттауы әсер еткен. Салдарынан халық тарапынан тек етке ғана емес, күнделікті тұтынатын тауарларға да сұраныс жоқ көрінеді. Бұрын жеміс-жидек пен тәттілерге сұраныс жоғары болушы еді. Қазір көріп тұрғандарыңызда ештеңе өтіп жатқан жоқ. Жұрттың қалтасы көтермейді себебі. Елдегі экономикалық жағдай мәз емес. Бір қуанарлығы, биыл шартараптан ағылған мыңдаған адам бұрынғыша Мекке-Медина топырағын басуға мүмкіндік алды. Екі жылға созылған тыйымнан кейін жергілікті билік шетелдіктерді қабылдауға рұқсат берген еді. Қазір бәрі қасиетті шаһардың іргесіндегі мина жазығына жайғасқан. Індеттің әлі аяқталмағанын ескерсек, ұзақ жерден келген мұсылман қауымының қауіпсіздігі үшін бәрі қарастырылған. Ғани Мұқашұлы, Хабар 24. Жапонияның бұрынғы үкімет басшысы Синзо Абе қастандықтан қайтыс болды. Абе халық алдында сөз сөйлеп тұрған кезде оған арқасынан екі рет оқ атылды. Бұл сәттің видеосы жарияланды. Күдікті ретінде 41 жастағы Ямагами Тетсуя есімді азамат қамауға алынды. Ол Абе жүргізген саясатқа көңілі толмағандықтан осындай қадамға барыпты. Айта өтейін, 67 жасында көз жұмған Синзо Абе Жапонияның бұрынғы сыртқы істер министрінің ұлы. Билікке 2006 жылы келіп, елдің екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі тарихындағы ең жас премьер атанды. 2012 жылы министрлер кабинеті тізгінін қайта қолға алды. Ал 2020 жылы отставкаға кеткен. Мұндай шешім қабылдануына денсаулық жағдайы себеп болды деп мәлімделген болатын. Қасым Жомарт Тоқаев Жапония премьер-министрі Фумио Кишидаға көңіл айту жеделхатын жолдады. Мемлекет басшысы Синзо Абенің қастандық әрекет салдарынан қаза болғаны туралы суыт хабарда терең күйзеліспен қабылдағанын жеткізді. Жеделхатта президент Синзо Абена елінің дамуы мен баянды болашағы үшін ұзақ жылдар бойы қажырлы қызметін жоғары бағалап, Қазақстан халқының есінде Қазақ-Жапон арасындағы достық пен сенімді бекемдей түскен тұлға ретінде қалатыны жазылған. Сондай-ақ президент марқұм отбасы мен туған туыстарына, сонымен қатар барша отандастарына қайғыра көңіл айтты. Петропавлда екінші жылу электр орталығында болған апатқа байланысты техногендік сипаттағы төтенше жағдай жарияланбақ. Қалалық әкімдік өкілдерінің айтуынша, мұндай шешім қабылдаудағы басты мақсат апат салдарын уақытылы жою. Естеріңізде болса, биыл 20 наурызда жылу орталығындағы алып мұржаның бірі опырылып құлаған болатын. Салдарынан үйіндінің астында қалған әйел қайтыс болды. Аталған фактіге байланысты қылмыстық іс қозғалып, орталық директор мен бас инженері қамауға алынған еді. Тергеу амалдары әлі күнге дейін жалғасуда, қазір апатты мұржа бұзылып жатыр. Соның салдарынан қысым төмендеп, шаһардың кей аудандары ыстық сусыз отыр. Режим ЧС позволит ускорить. Төтенше жағдай режимі құрылыс монтаждау жұмыстарын жеделдетуге және басқа да қажетті сараптамаларды тездетуге мүмкіндік береді. Қазіргі таңда қаржыландыру мәселесі қаралып жатқан жоқ, себебі жөндеу жұмыстарына қаржы жеткілікті. Алакөлде өртенген демалыс үйлеріне 2 миллиард теңгеден астам шығын келген. Қызыл жалыннан шаруасы күйген кәсіпкерлер мемлекет көмегіне мұқтаж. Олар қазір сараптама нәтижесін күтуде. Ал шығынның нақты көлемі мен кінәлілерді комиссия анықтайды. Мәселенің анық-қанығын Алакөлге арнайы барған тілшіміз Азамат Қасымнан білейік. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жердегі өрттің қатты болған сонша тіпті темірекеш темірге дейін балқып кеткен. Ал мұндағы демалыс үйлерінің иелері ең бастысы адамдардың амандығы деп отыр. Өрт мына жақтан келді, мына жақтан керуеннің зданияларынан келді. Күніне 100 адамға қызмет көрсететін демалыс үйі біртінде күлге айналған Мария Жүнісова әлі есін жинай алмай жүр. Бізге келген шығын көлемі шамамен 600-700 миллион теңге деп ойлаймыз. Бар үмітіміз мемлекетте, дейді ол. Үкіметтің тарапынан көмек сұрамасқа шара жоқ. Себебі бұл жерде соңғы адамды ешкім таба алмайды. Біреу неге жабады, біреу клиентке жабады, сөйтіп аяқ жағында мен қорқып тұрмын. Аяқ жағында кінәлі адам табылмай қала ма?
Sosun bizdin şıkkan şığınımız ötelinbey kalama. Biz osılay kança jılığı yengbegimizden sanıgan dünya osılay kalıp kalama deyip korup durmuşsun aytsam. Osı konteynerde biz 3 tonnadan artık 10 boldı kant, jazga dayındağın barlıq azık korumuz janıp ketti. Eştengesi kalmadı. Туристер ең көп келетін керуен демалыс үйі де қып-қызыл шығынға батқан. 11 ғимарат әпсәтте жермен жексен болған. Мұндағы қызметкерлер өрт сөндірушілер дер кезінде келгенде мұншалықты шығынға батпас едік дейді. Бізге өрт сөндіру машинасы 4 сағат деген бірақ келді. Келгенмен өзінің шлангілері бәрі тесік. Ушерпті әлі санап отырмыз. Эксперттер келіп өз жауабын айтады. Өрт неден болған, қалай болған. Енді үкімет бір өз ат салысып бізге пожарный чай салып берсе деп ойлаймыз. Өйткені бәленбай домотық бар, 180 домотық бар. Оған бір ескі пожарныйдың болғаны кемейді. Өрттен зардап шеккендердің барлығы қазір комиссия шешімін күтіп жүр. Бәрінің көңілінде бір ғана сұрақ: мемлекет тарапынан көмек бола ма? Бұған жергілікті әкімдік өкілдері былай деп жауап берді. Мысалы, айырым 250 миллион шығын деп отыр. Өздерінің айтыстары бойынша Алихан үйесі кеше 300-400 миллион деген, мына керуен үлкен, ол где-то 1 200 мың шығын бар деп отыр. Енді оны ары қарай нақты документ жүзінде айтылады. Мемлекеттен көмек болғанда енді бұл жеке меншік кәсіп. Енді ол табиғи апаттан болса, онда басқа жағдай, комиссияның шешімі шығады, сонан кейін ары қарай жұмыс жасайды. Биыл көлге келушілердің қатары былтырғыдан азайып кеткен. Бұған өрттің қатысы бар ма, жоқ па, ол жағы әзірге беймәлім. Ал тілсіз жаудың шығу себебі әлі анықталып жатыр. Айдың күннің аманында шығынға батқан кәсіпкерлер сараптама нәтижесін күтуге мәжбүр. Азамат Қасым, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Абай облысынан. Қан тапшылығын енді алыпсатарлар ғана емес, алаяқтар да пайдаланып жатыр. Оралдам тәтті тауарға онлайн тапсырыс берген тұрғындар сан соғып қалды. Әлеуметтік желіде әлдегімдер қанттың келісін 250 теңгеден ұсынған. Арзан бағаға асыққан тұтынушылар тауарға қапшықтап тапсырыс берген екен. Ал алдын ала төлемді талап еткен алаяқтар кейін ұшты-күйлі жоғалған. Полиция қызметкерлері дәл осындай оқиғаға қатысты 2 дерек тіркелгенін мәлімдеді. Алайда онлайн отырып опық жеп қалғандар саны әлде айда көп болуы мүмкін. Беседы с клиентами и сообщает, что алаяқтар тұтынушылардан алдын ала төлем алған. Мысалы, Шымкент қаласынан 5 қапшық қан жөнелтемін деп 30 000 теңге алған. Кейін тұтынушының байланыс нөмірін бұғаттап хабарсыз кеткен. Қазір осындай оқиғаларға қатысты сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қазақстанның үздік тауары. Өскеменде Шығыс Қазақстан және Абай облыстарындағы тауар өндірушілердің дәстүрлі көрме конкурсы өтті. Оған 70-ден астам отандық өндірушілер қатысқан. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының ұйымдастыруымен өткен шараға қатысқан әрбір компания өз мүмкіндіктерін жарнамалап, ел назарын аударуға тырысты. Ал көрмеге келушілер дәл сол жерде өздеріне ұнаған тауарларды сатып алып, сапасына баға бере алды. Елдің шығысындағы 2 облыстың ең үздік өндірушілері ұсынған тауар жиналғандарды расымен де таң қалдырды. Семейдің тоқыма мата бұйымдары, Алтайдың тіл үйірер балы, сонымен қатар өнеркәсіптік өнімдердің түр-түрі кездеседі. Бәрінің сапасына сән сай. Мәселен, SPJET компаниясы машина құрастыру саласына, Тау-кен өндірісіне ауадай қажет бөлшектерді әп-сәтте жасап бере алады. Батыстағы технологияны бізден таба аласыздар. Бар айырмашылығымыз, біз осы жерде өндіреміз. Шетелден бір ай күтетін бөлшекті бір күн ішінде жасап береміз. Қатысушылардың қатарынан оқ бойы осы шыққандардың бірі Семейдің медициналық жабдық жасау мекемесі. Олардың қолынан өндірілген тот баспайтын берік металдан жасалған мына жуыну құралы әрбір емханаға керек дүние. Мысалы, емхана салынатын болса, сол емхана басынан бастап аяғына шейін керек, медицина саласында керек жиһазбен қамти аламыз. Конкурста шағын бизнес өкілдері де аса белсенді болды. Келушілер тәтті дәмділерден ауыз тиіп, тіпті жиілікті су қоймасында мекен ететін балық түрлерін сатып алуға мүмкіндік алды. Соңғы 5 жылда шағын бизнестің үлесі 16%-тен 20%-ке дейін өсті. Яғни әрбір 5-ші өнім шағын және орта бизнес өкілдерінің қолынан шығады. Айта кеткен жөн, осыған дейін облыстың 6 кәсіпорны республикалық байқауға қатысып, жеңімпаз атанып қайтқан болатын. Эльмира Ахметова, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, келесі эфирде кездескенше, арнамыз сау болсын.